Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Маки Роблок. Және де, достар, бүгінгі видеода мен сіңліммен видео түсіретін боламын. Мына менің сіңлім аккаунты, тіркеліп, лайк бассаңыздар видеоларына, каналына. Ал, достар, бүгінгі видеода біз 24 сағат қатал няня болатын боламыз. Ал сіздер осы видеоны бастамас бұрын лайк пен подписка ұмытпаңыздар. Ал біз видеомызды бастаймыз, кеттік! Той, мынау да бір есігін ашпай қойды ғой. Кім басып жатыр өзі? А, ой. Ой, мынау да бір ұзақ болып кетті. Сіз әлбетте қазір, қазір ашамын, қазір, қазір. Қазір ашам. Ой, болса енді. Кіріңіз. Кіріңіз, кіріңіз, міне, ашып жатырмын ғой. Ой, немене, бәле, есіктерін кәдімгі. Аман енді, өзің бір өзің отырсың ба? Иә, мамам жаңа жұмысқа кеткен. А, жарайды, жүр енді. Ой, бір кеттік, жүр, ойнайық енді біз. Ой, сен де бір секеңдеп қалған екенсің, е. Ой, иә, енді ойнау керек қой кішкентай Сізге балаға. Комната көрсетіп жіберейін. Сізге Қазір. Комнатаңызды көрсетіп жіберейін, міне. Мына, міне, мына жақ. Ой, рахмет. Осы ма менің комнатам? Иә, осы жаққа жайғаса беріңіз, ал мен Иә, осы жерге жайғаса беріңіз. Жарайды, жарайды, жата берейін мен. Если туалет, кухня қаяқта Если екенін сізге сұрайсыз ғой. Туалет, бәрі керек болса, мені сұрай беріңіз. Ой, жарайды, бұл жерде емес ше. Ладно, бір күн қарайтын шығармын осыған 24 сағат. Ей, мамасы да бір. Жарайды қой, мен кішкене жатып демалып алайыншы. Ұйықтап демалып алмасам, шаршап кеттім ғой. Тәте, құтқарыңыз, келсеңізші, бірдеңке болып қалды. Айлын тәте, Айлын тәте, бері келіңіз. Той, не болып кетті? Сен де бір надоел болып кеттің ғой уже. Не болды? Қаяқтасың сен? Ойбай, не болып жатыр Айлын мына жақта? тәте, бері келіңіз, құтқарыңыз, а. Не болып жатыр өзі? Ойбай, шошып кеттім ғой. Мынау кім? А, Айлын тәте, бұл сізге пранк. Той, Білмеймін, бір бір қыз кіріп алыпты үйге. Қойыңызшы, мен жаңадан Кет, бері бар. шығара алмай жатырмын. Кет, кет дедім ғой мен саған, құры. Ой, ладно, жүре берсінші. Ой, сен де бір не қорқытып аласың, оңбаған десе. Жүр, бол, тамақ ішеміз. Нормально оятпайсың ба мына досыңды? Құр, құртшы мына подругаңды. Не жүр мынау? Айлын тәте, бұл менің подругам емес. Ой, бұл да бір жалқы қыз екен. Құр, бар үйден. Ой, ладно, кеттік, мен саған тамақ жасап берейін тез тез. Сол ғой, қарным ашып кетті, мен қазір теледидар көріп. Той, мен тамақ жасай алмаймын да ғой. Ой, заказ ете саламыз а енді телефоннан. Ой, ей, қыз, тамақты өзің жаса, мен тамақ жасай алмаймын. Айлын тәте, жасап бере салсаңызшы. Ей, мен саған жасай алмаймын деп тұрмын ғой, өзің барып жаса. Бопты, мен өзім ақ кафеге барамын. Ей, кафеге деген емес, барып тамақ жаса. Ана картошка, пияз әкеліп, барып, білмеймін, бір тамақ жасашы, мен демалайын, телевизор көрейін. Жақсы. Так, телевизорда не болып жатыр екен? Немене бәле, телевизорден істемеймін. О, Айлын тәте ұйықтап қалдым. Тездетіп картошкасын алып алайын. Ура, алдым. Қаш, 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 тездетіп, ура. Той, сағат қанша болды? Мен ұйықтап қалыппын ғой, ойбай. Так, кім кәні өзі? Кім еді аты? Дана кәні өзі? Телевизор көріп ұйықтап қалыппын ғой. Ойла, үйде жоқ па мынау? Қаяқта өзі? Ойла, бүкіл бөлмелерді тапты, іздедім ғой, жоқ қой мынау. Ой, тамақ пісірген шығар мүмкін. Тамақ пісіріп жатқан шығар. Кән, шығайын мен. Ей, мына қыз тамақ пісірмеген ба? Жонда қыз. Мына қыз надоел болып кетті уже маған. Уф, тамақ пісір деп едім осыған. Кәні, кәні. Ойбай. Айлы, ой, Дана, не істеп жүрсің сен мына? Тамақ пісір дедім ғой мен саған. Ту, Айлын тәте, неге маған ұрсып жатсыз? Енді пісірмейсің ба? Вообще Адам сіз шошыта бермей. пісіруіңіз керек, сізге мамам сеніп отыр Ей, ғой. болды, жапшы аузыңды. Пісір, бар, тамақты. Магазинге барамын. Бармайсың, ақшаң бар ма? Иә. Қаяқтан алдың? Қаяқтасыз өзі? Менде бар, міне, карточка. Өлә, ол карточканы қаяқтан алдың? Кән, атын көрейінші, маған берші. Берші деймін. Жоқ, бермеймін. Жоқ, бермеймін. Бер дедім. Жарайды. Ей, мынау менің атым тұр ғой, Айлон деп тұр ғой. Арамушка, сен қыз, не менің ақшаларымды ұрлап жүрсің ба? Енді маған ақша керек қой. Не істейсің ол ақшаны? Продукт Менен келемін. Или кафеге барайықшы. Ой, сен қызды бір қатырыпсың. Кафеге. Ақшаң бар ма? Ақша маманнан сұра, мен саған тамақ жасап бермеймін. Жат тыныш үйде. Ту. Өтінемін, барайықшы. Ой, жарайды, жүр, бол тез. Сен де бір Ура! Басымды ауыртып жібердің ғой. Мына карточканы қазір ақша шығарып алайық банкке барып. Есікті ашшы, мына қалай ашады өзі? Жүр, есік құлта енді. Так, такси шақыртайық. Уф, таксиге өзінің ақша бар шығар енді. Иә, бар. Шақырт енді такси. Айтпақшы, Айлын тәте, бізде машина бар өзімізде. Айдай аласыз ба сіз? Иә, айдай аламыз. А чё, не істейін деп едің? Жай, просто енді айдамай қазір соғысып қалсақ бәле ғой енді. Жүріңіз, гаражға барайық. Ой, Айлын тәте, күтсеңші. Ой, мінші тез, артқа мін. Жоқ, алдыға мінемін мен. Ой, отыршы, болды. Қазір таба алса, өзінің ақшасын төлейсің полиция. Кеттік, банкке барайық бірінші. О, Айлын тәте, осы жерден тоқтаңыз. Ой, болды, түс. Ура! Сөйтіп жүр. Так. Кеттік, жүр. Так, фастфуд бар ма бұл жерде? Иә, бар ғой. Отыр онда, ке. Отырып жеп алайық. Ой, отпай қойды ғой. Фастфуд алып келейікші. Мен алып келемін, сіз отыра беріңіз. Жарайды, болшы тез. Қарным ашып кетті ғой менің. Иә. Той, бізге келу керек. Так, Сіз міне, Айлын. өзіңізге алып алыңыз, а мен өзіме аламын. Айлын тәте, сіз өзіңізге алып алыңыз, мен де өзіме алып аламын. Жарайды, болды, міне, мен алдым. Отырайық, ке. Қайсың сен? Айлын тәте, менде Дәмді екен ғой. Бургер өте Иә. дәмді екен. Бургер өте дәмді екен, күшті болды дәмі. Тез жеп ал енді, мамана айтпа жегенімізді. Таяқ жейсің сосын ба, мамаңа айтсаң? Не болады? Ұрыс береді. Маған айтқан бұндай, менің қызыма жегізбе деп. Бопты. Жарайды. Жарайды. Болды, мен тойдым, қайттым. Кеттік үйге. Бол тез. Жүр енді, кір. Ой, просто ана жақта мен парковкада тұрып қалдым. Есік ашайықшы. Ту, жаман қатты ұйқым келіп жатыр. Жүр, ұйықтаймыз енді. Не Мен болды? қорқамын, ана астыңғы светтер өшіріп келу керек. Жарайды, жүр, өшірейік тез. Өшіре салыңызшы. Кеттік. Бу! Ей, қорқыта бермеші сен, қыз. Ай, Жарайды. кетесіз, өшірмедіңіз ғой. Өшпей ат. Айнұр тәте, сіз өшірмедіңіз светтерді. Ей, енді өшпей атса, мен кінәлімін ба? Светтерін дұрыс істемейді екен. Айнұр тәте! Не, не? Ана жақта қап-қараңғы, менің бөлмеме апарып тастаңызшы. Уф, жүр, жүр, жүр. Не бересің сен? Жат, тыныш болды. Рахмет. Айқайлай бермеші сосын, мені шақыра берме, болды. Ұйықта. Мен де ұйықтайыншы, болды. Шаршап кеттім ғой уже. Ой, шаршап кеттім ғой. Не болды, қиын ғой. Ойбай. Неғып тұрып кеттім мен? Ана қыз барып көріп келейінші. Не істеп жатыр екен? Ұйықтап жатыр ма? Ұйықтап жатыр екен. Қасына жатайын ба? Айлын тәте, сіз не істеп жүрсіз бұл жақта? Ой, не болып кетті? Не болды соншама? Өзіңіздің комнатаңызға барсаңызшы, кәдімгі гигиена деген бар ғой. Ой, не болды соншама? Енді өзің қазір түнімен шақырасың ғой мені. Бопты, жатыңызшы. Бопты, жата беріңізші. Ей, болды, қойшы сен. Ой, бір ұйқымды ашып жібердің ғой сен де бір мен. Вау! Мектепке барасың, ұйықта, болды. Ой, ой, Айлын әпше, тұрсаңшы. Ау, не болды, ей? Қараңызшы, айды қараңызшы. Азан болып қойды ма, не уже? Жоқ, азан болайын деп жатыр. Сағат 4:42. 5 болды ғой енді. Жүр, кеттік, сені садикке дай, ой, мектепке дайындайын, жүр. Жуын тез. Кеттік. Киіміңді киініп ал мектеп. Светтер жағып қояйықшы әйтпесе, иә. Светтер жақ енді. Жүр, кір. Сені киіндіріп, жуындырайын мен Мен сені. жуынып алайын. Тез жуын, тез просто. Жарайды. Айлын тәте, осы сіз неғып маған ұрса бересіз? Енді өзің мені тыңдамайсың ғой. Сосын саған ұрсам да. Жарайды. Бірақ неғып маған ұрса бересіз? Ей, Айлын тәте, кірмесеңші туалетке. Гигиена деген бар шығар. Ей, Айлын тәте. ей, Айлын тәте. Ой, болды, қойшы. Мен тәте демеші сосын. Айлын няня деші вообще мені. Той, мен уже үйреніп қалдым сіздің атыңызды айтып. Жарайды, болды, тез жуын. Ой, Айлон әпше, мен қазір кешігемін, тез маған тез тамақ жасап беріңізші. Ту, мен тамақ жасаймын дедім ғой саған. Той. Онда бургер жасадым кешегі. Жей салшы енді. Уф, тез бол, тез же енді. Болды, мен қазір. Болды, мен енді тез анау мынау жасайсың холодильниктен. Айтпайсың ба, холодильникте бірдеңке бар деп. Кеше соны жей салатын едім ғой, ақшамды құртпай. Сен үшін бүкіл ақшамды құрттым ғой. Же енді тез. Мороженое жеймін. Жүр, тез бол. Мороженое. Болды, мектепте барып жей саласың, кеттік, кешігеміз қазір сен. Ой, жүр, кәні. Сен 40 кетті. Қазір машинамен кетесіз. Мектепке барайық, қазір кешігеміз. Айлон тәте. Абау, не болды? Мені мектепте қасымда отыра аласыз ба? Сіз мені мектепте қасымда отыра аласыз ба? Көреміз енді, білмеймін. Ойланып тұрмын енді. Көреміз. Школьник деп тұрады. Сен мектебің қақта өзі, мен білмеймін ғой. Білмеймін өзім де. Оля, Вроде осы. Жоқ. Бұл продукты вообще. Мектебің қане сенің? Мектебімді білмеймін сол мектебімді. Мектебімді білмеймін мен, мамам апаратын еді әйтеуір. Ой, бір жолды жаттап жүрмейсің ба енді сен, қыз? Міне, келдік. Түс. Мен сені кіргізіп шығайын. Ту, мен күтіңізші. Жүр, Дана. Елка жоқ. Ей, Так, ондай емес. қаяқтан түсің? Хотя примерно айтамын десем. Ау, ау. Математика сабағы. Математика ма, жүр онда. Ешкім келмеген сияқты ғой, иә? Жүр. Иә, иә, әлі ешкім келген жоқ. Бізде сағат негізі 10-да басталатын, қазір келіп қалуы мүмкін. Ешкім келмеген ба? Иә. Ой, бір. Отыр онда қазір. Келем дегенше қай заман? Тәте, маған есеп беріңізші. Айлон тәте, маған есеп беріңізші. Той, қайсымсың сен өзі? Мен 8 аяқ. екінші сыныптан. Екінші сыныпсың ба? Онда саған көбейту берейін. Құмырсқа өмірім дұрыс. Осыны істеші. Екі көбейтілген үш қанша болады? Қазір. Дұрыс па? Иә, иә, дұрыс, молодец. Дана, мен онда кеттім. Жарайды, Айлон әпше. Шыққан соң звонда маған. Жарайды, жарайды. Кеттім мен онда. Уф, той, мамасы қашан келеді? Бүгін кешке келіп қалар. Үйге барып, уф, демалып жатып, телефон көріп жатпасам. Ой, жатайын. Кайфтанып. О, Айгүл ханым, келіп қалсыз ғой сіз де. Айлон. Қыта. А, Дана, ол қазір мектепте еді. А, жақсы Сіз енді, иә, сіз кешке келем деп жатқан едіңіз ғой? Жоқ, мен жұмыстан босатып алып, жұмыстан ерте шықтым ғой. А, Сол анау шетелге қыдырып қайттым. а, Дана қазір кешке қарай келіп қалады. Жақсылап тұрып қарадым. Тамағын беріп, бәрін жасап, күштілеп тұрып қарадым. Ма? Иә, иә, Айгүл тәте. Тоқтатып мінгізіп жіберейін. Жарайды, онда, Айлон, сен қайта бер, мен қазір камераны ашып бәрін көремін. А, жоқ, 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 камерадан көрмей ақ қойыңыз. Не? Жоқ, енді сен жақсы қарадым деп отырсың ғой енді. Жарайды, онда мен кеттім үйге. Кейін шақырмай ақ қойыңыздар, мен жұмыстан шығып кеттім уже. Жарайды, онда кеттім мен. Достар, осымен менің видеом аяқталды. 24 сағат қатал няня болдым деген видео аяқталды. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Келесі қандай видео түсірейін, комментарияға жазып кетіңдер. Всем пока!